Еліміздегі суармалы егіншілік аумағы жалпы игерілген жерлердің 8%-нан аспайды. Ал одан алынған өнім жалпы ауыл шаруашылығы өнімінің 35%-ын құрайды. Яғни елімізде ағын су қорының тапшылығы жоғары екендігін ескерсек, еліміздегі суармалы жерлердің 30%-ы Түркістан облысына тиесілі. Осыған байланысты аймақта су үнемдеу және оны тиімді пайдалану бойынша бірқатар ауқымды жобалар жүзеге асырылып келеді. Су саласына қатысты осы және өзге де мәселелер Қазақстан Республикасының парламенті сенатының аграрлы мәселелер жөніндегі комитетінің Түркістан қаласында өткізген көшпелі отырысында жан-жақты талқыланды. Бүгін таңда ауыз сумен қоса егістікке қажетті ағын су әлем елдерін алаңдатқан 21-ші ғасырдың өзекті мәселесі. Ал өзен ағынның көлемі бойынша Қазақстан планетаның сумен неғұрлым аз қамтылған елдерінің қатарына жатады. Сондықтан да географиялық орналасуы табиғи шаруашылық ерекшеліктеріне байланысты біздің еліміз үшін де су мәселесі үнемі қадағалауда ұстауды қажет етеді. Айталық суармалы егіншілік аумағы жалпы игерілген жерлердің 8%-нан аспайды. Сондықтан да мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес суармалы жерлерді кезең-кезеңмен 3 миллион гектарға дейін ұлғайтуды қамтамасыз ету мақсатында 2030 жылға дейін гидромелиорациялық жүйелер мен 38 жаңа су қоймаларын салу бойынша іс-шаралар әзірленіп, ол су ресурстарын басқару жөніндегі ұлттық жоба аясында іске асырылмақ. Бұл туралы Қазақстан Республикасы парламент сенатының аграрлық мәселелер, табиғатты пайдалану және ауылдық аумақтарды дамыту комитетінің төрағасы Әли Бектаев Түркістанда өткен көшпелі отырыс барысында мәлім етті. Жалпы әлемдегі су қорының азайып келе жатқандығы белгілі. Сондықтан да ауыл шаруашылығында ағын суды үнемді пайдалану мен гектар өнімділігін көтеру басты міндеттердің бірі. Елімізде 1 гектар суармалы жерге ағын су нормадан артық жұмсалса да су пайдалану коэффициенті әлі төмен. Бүгін біз келіп отырған Түркістан облысында 548 мың гектар суармалы жер бар. Ол жалпы елімізде пайдаланып жатқан суармалы жерлердің 30%-ын құрайды. Бүгінгі таңда Түркістан облысында осы бағытта бірқатар ауқымды шаралар іске асырылып келе жатыр. Ағын суды үнемдеу және өнімділікті арттыру жағында да жағынан да республикада сонымен қатар азық-түлік белдеуі аясында 36 миллиард теңгені құрайтын 8 серпінді ірі инвестициялық жобалар жүзеге асырылуда. Суармалы жерлердің көптігі және ауқымды жұмыстардың қарқынды қолға алынуын ескере отырып, біз аграрлық комитеттің көшпелі отырысын Түркістан облысында өткізуді ұйғардық. Еліміздегі барлық суармалы жерлердің 30%-ы Түркістан облысының үлесіне тиесілі болса, аграрлы аймақта ағын су қоры аздық етеді. Осылай деген облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев суармалы жерлерді тиімді пайдалану мәселелеріне тоқталып, осы бағытта атқарылып жатқан жобаларды сөз етті. Айтуынша, аймақта Түркістан магистралды каналын күрделі жөндеу, Кеңсай Қосқорған 2 су қоймасын салу, Жеткөл көлдер жүйесін жаңғырту жобасы тиімді жүзеге асырылып келеді. Бұдан бөлек Сырдария өзеніне машиналық арна салу жобасы әзірленген. Ол іске асырылған жағдайда Түркістан өңірін кепілді ағын сумен қамтамасыз ететін болады. Әсіресе Түркістан өңірінде бұрыннан баяғыдан ағын су аз жетпейді, катастрофический. Сондықтан келгеннен бастап 5-6 жобаны біз бірден айтамыз, содан атап отырмыз. Бірінші жоба мынау магистральный канал Арыс Түркістан. Өзі бүгін су қоймасында 400 миллиондай куб су жиналады. Соны 150 километр Түркістан келгенше оның көбісі фильтрация кетіп қалады. Соны үнемдеу үшін біз бұл каналды 54 километрін бетондап жатырмыз. Қазір жұмыстар жақсы жүріп жатыр. Ол кезде 68% бітіп қойды. Содан біз санап отырмыз. Одан 80 миллион куб үнемдеп Түркістанға келеміз. 80 миллион куб. Тағы бір үлкен жоба мынау магистральды Сырдариядан жаңағы машинный канал. Онсыз біз көріп отырмыз, онсыз бізге енді стабильность болмайды былайша айтқанда. Мына машинный канал бізге просто керек қазір. Сондықтан қазір құжаттар әзірленіп жатыр. Сол проектті бізге қолдап берсеңіздер өте жақсы, керемет болар еді деп ойлаймыз. Суармалы жерлер кепілді мол өнім беретін, қайтарымы жоғары, ауыл шаруашылығының алтын қоры ғана емес, ол сол өңірлерде тұратын халықтың тіршілігі, әлеуметтік жағдайы, тағдыры деп айтсақ та болады. Осы орайда көшпелі отырысқа қатысқан Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар вице-министрі Серік Қожаниязов еліміздегі су қорын пайдалану мен оны қорғау мәселелері туралы баяндама жасады. Өкінішке орай, биылды да осы су азлығы, су тапшылығы кезеңі жалғасуда. Жалпы мына көріп отқандай Тоқтоғол су қоймасы
бізде негізгі жағы осы Сырдария өзенінің суын қалыптастыруға үлкен рөл атқарады. Соны былтыр қарағанда гектар кезінде басында 3 миллиардқа кубометрге дейін кем болды. Оны шешу мәселесі Қырғызстан ол жерде суармалы жерлерге аз. Негізгі суды тоқтаған судан мына электроэнергия, электр қуатын өндіруге пайдаланады. Қырғыз тарапына товарымен мен электроэнергия берді. Осы біз 300 миллион киловатт-час электроэнергия береміз. Есесіне ең қиын жағы кездерде июнь мен августтың аралығында Қырғыз тарапы сол жағы алған 300 миллион киловатт-часын қайтарып береді бізге. Ол үшін тоқтағанның сработты жасап, тоқтағанның 330 миллион куб су бізге түсіреді қосымша. Біз соған енді келістік. Еліміздегі ирригациялық инфрақұрылымның жай-күйі сын көтермейді. Республикалық меншіктегі жалпы ұзындығы 19772 шақырымдық 3298 каналдың 11881 шақырымы қанағаттанарлықсыз жағдайда. Осыған байланысты еліміздегі ағын су жүйелерін қалпына келтіру үшін ауқымды жұмыстарды атқаруға тура келеді. Осындай мәліметтер мәлім болған көшпелі отырыс барысында ауыл шаруашылығы вице-министрі Руслан Манатаев суармалы жерлер дамыту мәселелері бойынша баяндама жасады. Министрлік және облыстық әкімдері арасында жасалған меморандумдар шеңберінде суды көп қажет ететін дақылдар мен мол дақылдардың үлесін азайтып, сондай-ақ рентабельді жоғары балама дақылдардың олар көкөніс бақша, азықтық майлы дақылдар мен көлемдерін ұлғайту арқылы ауыл шаруашылығы дақылдарын егіс алаңдарын әртараптандыру жұмыстары жүргізілуде. Егіс алаңдардың әртараптандыру жұмыстарын министрлік тұрақты негізде үлестіретін болады. Сондықтан әкімдік осы бағытта жұмысты жандандыру қажет. 2025 жылда 25 мың гектар қалпына жұмыс жүргізіватырмыз, қалпына келтіреміз. Түркістан соның ішінде Түркістан облысында 1,5 мың гектар болады. 2022 жылы 32 мың гектар жұмысты істейміз. 2023 жылда 18 мың гектарды қалпына келтіреміз жұмыс істеп. Ағын су қорының тапшылығы мен тиімді пайдалану мәселесі жан-жақты талқыланған көшпелі отырыста Сенат депутаттары тарапынан қойылған сұрақтарға тиісті мемлекеттік органның басшылары жауап берді. Енді шынында да президентіміз алдымызға мақсат қойды. 3 миллион гектарға жететін біздің толық мүмкіндігіміз бар. Жаңа дұрыс айттыңыз, тек қана оңтүстік Қазақстан емес, солтүстік Қазақстан да өмір сүрсе үшін. Мына қарғын сулар бізден босамас кетіп жатыр. Басқа мемлекеттер де олай қарамайды. Содан кейін жаңағы апат қалып келеді ол судың бәрі. Сондықтан енді мына оңтүстік елдерге келетін болсақ, бұл жерде потенциал жоғары. Жалғыз бидайдың бүгін біз ауыл шаруашылығын көтере қоймыз. Жаңа өзіңіз айтқандай көкөністер, басқа дақылдарды өндіруіміз керек. Енді тек қана суды дұрыстап үнемдеп, жаңа өзіміздің жоспарларымыз құртып дұрыс осылай басқа мүмкін емес. Осылай жұмыс істеу керек. Бұл жерде кімге ауыл шаруашылығы министрінің өкіліне Руслан Ерғалиева сізге айтарымыз, мына субсидияны азайтып жатырсыздар. Мына тамшылап суаруға олай болмайды. Мына Израиль, Қытайдың өзі енді барып көрдім ғой, олар тамшылап суаруға субсидия бермесе мемлекеттен, ол дамымайды технология. Сондықтан тамшылап суаруға қазір сіздер керісінше азайтпай көбейту керек, сонда өзгеріс болады. Басқа өзгеріс күтуі деген болмайды, ол өте қымбат технология бар. Мырзаман теплица жағын қатты жаңағы суаратын жаңа оборудование 40%ға дейін беріліп отыр. Карты нарушения, даже два нарушения. Но это потом все равно оправдывается, отбивается как-то. Облыс әкімдігінде өткен көшпелі отырыстан соң Қазақстан Республикасы парламент сенатының аграрлық мәселелер, табиғатты пайдалану және ауылдық аумақтарды дамыту комитетінің төрағасы Әли Бектаев бастаған бір топ депутаттар Түркістан аумағындағы су нысандарын аралап көрді. Сапар барысында сенаторларға Түркістан магистралды каналының жөндеу жұмыстары мен Кеңсай Қосқорған 2 су қоймасының құрылысы таныстырылды. Аталмыш су қоймасының су жинау аумағы 200 гектарға есептелсе, нысан пайдалануға толық тапсырылған кезде мұнда 18,5 миллион текше метр су жинауға мүмкіндік тумақ. Биыл жағы жылдағы қарағанда маловодие болады деп жоспарлауып жатырмыз. Ол себебі Сырдариямен келетін Қырғызстан, Өзбекстан мемлекеттерінен келетін судың көлемі бізде азайып отыр. Сол себептен қазір таңда өзіміздің Шардара су қоймасынан машиналық каналымызды барынша жөндеп,
Осы айдың 25-сінде бізде вегетациялық кезеңіміз басталады. Сол кезеңге сәйкес Шардара су қоймасынан машиналық каналды біз қосып, жоспарымызға сәйкес үлгереміз. Барлық суды өз деңгейіне береміз деп есептеп отырмыз. Жетісай өңіріне Мақтарал ауданына келетін Достық каналы бар. Сол Достық каналдан бізге осы периодқа жылда осы май айының соңына 50 куб секундына келетін болса, біз өз жағдайымыздан шығамыз. Ал мынау екінші кезең вегетация июль-августте ол 100 кубтан келу керек. Сондай жағдайда біз жоспардан шығамыз. Қазіргі таңда бізге 70% ғана су беріліп жатыр. Түркістан облысында соңғы жылдары ағын су қорын үнемдеу мақсатында тың технологиялар жүзеге асырылып келеді. Осы мақсатта Түркістан қаласы аумағында 11 000 гектарға жаңбырлатып суару әдісі ендіріліп, азық-түлік белдеуі құрылды. Бүгінгі күннің өзінде 1,5 000 гектарға аталған технология ендіріліп, жылына 2 өнім алуға мүмкіндік туып отыр. Технологияның тиімділігі су үнемдеумен қатар өнімділікті 3 есеге арттырады. Сапар аясында сенаторларға тың жүйені алғашқылардың бірі болып жүзеге асырған Түркістан Агро жауапкершіліктеулі серіктестігінің егіс алқабы таныстырылды. Жалпы судың тапшылығы биыл ғана емес, болашақта да болуы мүмкін, себебі жылдан жылға су азайып келе жатыр. Ол енді табиғаттың заңы бір жағынан, екінші жағынан мына біздің көрші мемлекеттерде де егіс егіп, жер игеріп отқан азаматтар, су керек болып отқан ауыл шаруашылығы жерлері көбейіп келе жатыр. Бізде де солай. Сондықтан судың тапшылығы жылдан жылға көбейе беруі мүмкін. Сондықтан қандай шаралар қолдану керек, не істелу керек, қандай жаңа тәжірибелер бар мысалы үшін. Сол тәжірибелерді пайдаланудың бүгінгі таңда беріп отқан әсері қандай, пайдасы қандай. Міне соның барлығын зерттеп, біліп, соған байланысты өзімізде тиісті ұсыным қабылдау үшін өкіметке, өкіметті органдарға көшпелі отырысын өткізіп отырмыз. Біздің көзіміз жетіп отырғаны, біріншіден суды үнемдеу технологияларын біз көбейтуіміз керек. Оның бірі мынау артымызда тұрған жаңбырлатып суғару технологиясы, екінші тамшылатып суғару технологиясы. Міне осы технологияларды біздің шаруалар көбірек пайдаланатын болса, су әрі аз пайдаланылады, әрі өнімді болады, әрі жалпы судың қоры мысалы үшін жеткілікті деңгейде пайдалануға мүмкіндік алады. Ағын суға деген тапшылық жыл сайын сезініп күшейіп отыр. Биылғы жылы да ағын су тапшылығы өте айқын қазірдің өзінде байқалып отыр. Шардара су қоймасына бүгінгі кеп атқан судың өзі 9 метр куб секунд. Бұл өмірде болмаған нәрсе. Дегенмен министрлік тарапынан, әкімдік тарапынан атқарылған жұмыстардың нәтижесінде қазір су қоймаларының суларының барлығы қалыпты деңгейде толып тұр. Бұл енді біраз вегетациялық кезеңге дейін сумен қамтамасыз етуге жетеді. Ал жалпы Түркістан облысы бойынша осы суды жинау, сумен қамтамасыз ету үшін бірқатар жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол Кеңсай су қоймасы, екінші су қойма, оның өзінде қазір 5 миллион текше метр су жиналып тұр бүгінгі таңның өзінде. Жалпы жұмысы біткен кезде 34 миллион текше метрге дейін суды қосымша жеткізетін боламыз. Бұдан бөлек Түркістан магистралды каналын бетондап жатырмыз. Осының нәтижесінде 60 миллион су үнемделетін болады. Қазірдің өзінде біз 40 километрін бетондағанның өзінде 22 миллион текше метр бірінші судың өзінен үнемдедік. Одан кейін үшінші қазір үлкен жобалар жасалып жатыр. Оның бірі машиналы каналға су тарту Сырдария өзенінен, екінші бүгін су қоймасына келетін сарқырама су қоймасын салу және кеңес дәуірінен келе жатқан тік дренаж доңғымаларды қалпына келтіру. Осы жұмыстардың нәтижесінде Түркістан өңірінде жалпы 200 миллион текше метр ағын су келеді деп отырмыз. Бұл енді әкімдік тарапынан атқарылып жатқан жұмыстар. Екінші мәселе шаруаларға түсіндіру жұмыстарын жүргізудің нәтижесінде әртараптандыруға бет бұрып жатырмыз. Суды көп қажет ететін дақылдарды қысқартып, орнына мынау суды аз тұтынатын мал азықтық дақылдар, көкөністерге, бақша дақылдарына егуді бет бұрып отырмыз. Су ресурстарын реттеумен қатар өнімді еселеуге мүмкіндік беретін жаңбырлатып суару технологиясы ендірілген алқапты Түркістан облысында жыл соңына дейін 3,5 мың гектарға жеткізу межесі тұр. Абай Омаров, Ажол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.